Қайырлы күн, көрермен. Жапонияның астанасы Токио қаласына қош келдік. Токио әлемдегі ең ірі қалалардың бірі. Бұл қалада 39 миллион адам тұрады, халық саны бойынша әлемде бірінші орында. Токионың орталығында кішкене жерде көзің неше түрлі заттарды байқап қанығады. Қаруар баннерлер мен экрандар, айналаның бәрі түрлі түсті. Көк тереген зәулім ғимараттар, құмырсқа сияқты жан-жаққа қарпалас шұбырған адамдар. Қымбат-қымбат автокөліктер, бұндай суреттермен боялған фуралар. Орталықта қаптаған экрандар және әр біреуі екіншісінен үлкен, әр біреуі барынша бақырып тұр. Бұнда көше қиылысы қаланың ең басты көрнекті жері болып саналады. Шибуя қиылысы. Бағдаршамның әрі жасыл жанған шамы сайын бұл қиылысты 2000-ға жуық адам кесіп өтеді. Сонымен қатар фотоға да түсіп жатады. Мысалы, дәл осы қыз көз алдымда 5 рет шыққан болар. Қызыл жанған соң қиылыста адам қалмай, автокөліктер жүру кезегін бастайды. Бұндай көлемдегі қарбаласты ірі камералар бақылап қадағалайды. Қазір жасыл жанады. Болды, кеттік. Дәл қазір шамамен кем дегенде 1000 адам осы жерден өтуде. Өте оңай 1000 адам жиналып қалады. Шамамен осылай. Жапонияда көптеген айрықша жандарды кездестіруге болады. Мысалы, көшеде билеп тұрған жігіттің басы тақыр болғаны бір, оған қоса жалаң аяқ тұр. Елдің бәрі қысқы киім киіп алғанда. Бұл концерт беріп тұрған жігіттердің бешпеттеріндегі оюлары қазақи ою өрнектерге ұқсап қалған екен. Мектептен келе жатқан оқушылар. Және жапондық аниме мультфильмдердегідей киініп алған жандар. Тіпті телефонына қызғылт әшекей тағып қойған. Қараңыздар достар, қараңыздар зорса, қараңыздар достар, бұл жерде артында ұзын кезек тұр. Қайда деп ойлайсыздар? Хатикомен фотоға түсу үшін. Бұл жерде халық өте көп. Кезектің ұзындығын қараңыздар, міне осы жерден басталады да, осылар келесі. Міне. Осының барлығы Хатикомен фотоға түсеміз деп кезекте тұр. Бір жағына Хатикоға жақындай алмайсың ғой. Фотоға түсуге кедергі болып қаламын. Соншалықты көп адам мында. Хатико фильмін кім көрді? Лайк басыңыздар. Қалайсыздар оқырмандарым? Жапония ұнап жатыр ма? Көңілдеріңізден шығып жатыр ма? Сіз Жапонияны сезіп жатырсыздар ма? Маған Жапония ұнап жатыр. Жалпы ойлаймын, әр қазақ Жапонияға келу керек. Неге? Өйткені жапондықтардан үйренер зат көп. Сондықтан Жапонияға келіңіздер, көріңіздер, үйренейік жапондықтардан көп заттарды. Ал егер сіздерде Жапонияға қалай жетуге болады деген сұрақ туындап жатса, онда сіздерге Aviasales қосымшасын ұсынамын. Aviasales арқылы сіз арзан билеттерді таба аласыздар. Жалпы кез келген бағытта, тек қана Жапония емес. Мысалы, Aviasales арқылы билет іздесеңіздер, белгілі бір бағытта сіздерге ең арзан билеттерді ұсынады. Ең бірінші болып сол арзан билеттерді сатып алу арқылы сіз кез келген жерге жете аласыздар. Сонымен қатар Жапонияға бару үшін міндетті түрде қазақстандықтар үшін виза керек. Сол үшін сіздерге Эркато Визис орталығын ұсынамын. Эркато Визис орталығы өте қысқа мерзімде сапалы етіп визаны дайындап береді. Жалпы тек қана Жапонияға емес, ал кез келген мемлекетке кез келген визаны жасап береді. Жұмыс виза, емделу виза, туристік виза, бизнес виза, кез келген виза кез келген мемлекетке. Көрермендерім, оқырмандарым арасында Инстаграм көп адамдар жазған аниме дүкеніне баршы, көрші, бізге көрсетші дегенде, бірақ енді мен не көрсетем, мен анимедан дым білмеймін, дым хабарым жоқ, сондықтан дәл нені көрсету керек,
қандай контентке анименің ішінде акцент жасу керек, мен білмеймін. Сондықтан мен мында аниме дегенде осындай толған кітаптар бұл дейтін. Мені осындай бір кітаптар керісінше ашылатын сияқты. Білет па, сондай бірдеңелер, чехолдар, стикерлер көп. Мені осындай футболкалар бар анимеға. Аниме деген зат бұл тек қана кішкентай балдарға арналған мультфильмдер емес, сонымен қатар ересек адамдарға да арналған. Мысалы, бұл жерде ересектерге арналған журналдар, мына жерде ересектерге арналған тақырыптар, былайша айтқанда анименің. Осындай инсталляциялар көп дүкенде. Тағы не бар мында? Дыхов, Наруто. Наруто? Наруто. Наруто. Окей. Аригато. Енді мен білетінім тек қана сол Jetix-те кезінде жасөспірім болғанда Наруто-ны көп көрсетті, бірақ мен оны да қарамадым. Әйтеуір мені Наруто деген көп. Біреуін алып көрейік мында. Боруто деген де бар ма, мәсі. Қайсы болсын, Наруто ма, Боруто ма? Мысалы Наруто-сын алайық. Керісінше ашылады бұның барлығы. Наруто. Арнайы бір тақтай бар екен, мәжде көп адамдар әртүрлі стикерлерді жапсырып қойған. Мен де бір стикер, бір екі стикер дайындап қойдым. Бұл жерде авиасейлс, арзан билеттер деген стикерді. Оба, бетемізді ең жоғарына жапсырайық. Оба. Ал бұл жерде Эркато Визас Қазақстан дейді. Кез келген мемлекетке виза жасап беретін және арзан билеттер авиасейлс. Осы екі қызметті қолдансаңыздар, Эркато Визастан виза жасап, Авиасейлстан арзан билеттер алып, сонда сіздің саяхаттауыңыз өте оңай болады. Жапониядағы жай ғана метро станциялар осындай. Мынаның барлығы бір метро станция. Мынауында сондай. Сонымен қатар ішінде көптеген дүкендер бар, түрлі-түрлі мейрамханалар. Және баяғыша сол назар аударыңыз, тап-таза еш қоқыс жоқ. Ал енді жер астына түсіп, әлемдегі ең ірі қаланың артериясы көрейік, Токио метросы. Токионың метросы әлемде адам тасымалдау бойынша екінші орында, одан көптек Бейжің метросы тасымалдайды. Бұнда метрода адам аса көп. Тіпті вагондарға итеріп кіргізетін арнайы қызметкерлер бар. Токиодағы метро бір қарағанда масқара, тәртіпсіз бен былық болып жатқанды көрінеді. Бірақ егер өзіңіз жолаушы ретінде сол қарбаласқа үңілсең, еш былық емес, бәрі өз орында екенін түсінесің. Әсіресе төмендегі көрсеткіш жиектерге қарағанда барлық жолаушы сызық ережелерін сақтайды, алға ешкім шығып кетпейді, кезекке тұрады және бәрі сол жақты бағытта жүреді. Естеріңізде ма? Ыстамбұлда оң жақты ұстанам деп көрсеткенмін. Міне эскалаторда бір орында тұратындар сол жағына тақалады, асығып жатқандар болса оң жағымен жүгіріп өтсін деп. Сол жақпен жүру тәртібі барлық жерде сақталған, сауда үйлерде де, жай көшелерде де. Кезекке тұру керек. Қараңыздар, бір сызық. Міне адамдар келіп алып, бір-бірін артынан дәл кезекке тұрады, кіре беріске. Міне сызық көрсетіңдер ма, бері қарай. Сол жерден қа поезд түскенде бай шығады адамдар соның ішінен. Ал біз екі жақтан сосын бай кіреміз. Метро бағасы неше аялдама жүретініне байланысты, шамамен 140 пен 360 йен аралығы. Билет сататын автоматтары ақша қайтарады. Осындай ыңғайлы орындықтар бар, алға артқа қарай ауыстыруға болады. Токиода кейбір пойыздарда бөлек әйелдерге арналған вагондар болады, және астындағы темір торларды көріп тұрсыз ба? Бұл жерден жылу үрліп тұр, яғни аяғың мен орның жып-жылы болып тұрады. Жапондықтардың көп жұмыс істейтінін бүткіл әлем біледі. Біз үшін олар дейтін шектен тыс көп жұмыс істейді, былайша өмірлері үй жұмыс, жұмыс үй.
жұмыстан үйге келгенде бастарын тек ауысы көшке тақатты тұратына қайтадан жұмысқа баса береді. Міне осындай халық, бұл шынымен солай, тіпті осындай бір оқығаны білем. Бір қарапайым бір жапондық бар, көп жұмыс істейтін бір жапондық адам бір күні дейтін жұмысынан қалып қояды. Неге? Өйткені бұл адам сағатында оятқышты орнатуға ұмытып кетеді де, осылайша ұйықтап қалып, жұмыстан қалып қояды. Сосын таңмен баласы үйінде жүреді де, мамасын жақындап айтады. Мама, ана бөлмеде кім жатқан бір ер адам жатыр ғой дейді. Мамасы айтады сосын, бұл сенің әкең емес па деп. Яғни түсініп тұрсыздар ма? Бұл адам соншалықты көп жұмыс істейді, ол дейтін түнде жұмыстан келгенде баласы ұйықтап жатады. Сосын жұмысқа таңмен ояғанда баласы әлі ұйықтап жатады. Осылайша бір-бірін ұзақ уақыт бойы көрмеген баласы өз туған әкесін танымай қояды. Міне осылай мында дейтін жапондықтардың өмірінде жұмыс өте үлкен көп уақыт алады. Токио көшелерінде қара тренч киіп, бір қолына кофе, екінші қолына қара портфель ұстап алып, бір жаққа асығып бара жатқан азаматтар, азаматшалар көп кездеседі. Әйтеуір тез адымдап немесе тіпті жүгіріп бара жатады, классикалық костюм киіп алып. Асығып жүріп бара жатып, көздері телефондарынан түспейді. Өте қарбалас өмір. Міне біреуі тіпті таксофон ішінде тез арада ноутбук шығып тұр. Отчет толтырып үлгермеген болса керек. Ал заманауи өмірде бұндай қимылды көрмегелі көп болды. Қол сағатқа қарап қалады асығып бара жатқан қыз. Жапондықтардың жұмысқа қатты берілгендерінің өз теріс тұстары бар. Жапонияда «кароши» деген арнайы термин бар екен. Көп жұмыс істегендіктен қайтыс болу деген. Шаршап, стресс, инсульт, инфарктқа шалдығып, жыл сайын 10 мыңға жуық жапондық жұмыс орнында көз жұмады. Оған қоса, Жапония әлем бойынша өз-өзіне қол жұмсау көрсеткіштері бойынша бірінші орында. Себебі сол баяғы шаршау, жалғызсырау, депрессияға бату. Дәл сол себептен қоғамдық орындарда, әсіресе метро станцияларында құстың шырылдаған дыбысы шығады. Сабырға шақыру, жан тыныштығын қамтамасыз ету және пойыз платформасында суицидті алдын алу мақсатында. Вагондарда шулауға, сөйлеуге, сонымен қатар құлаққапсыз видео қаруға болмайды, яғни дыбыс шығаруға болмайды, сондықтан бұл жақта дейтін аялдамаларды хабарлайтын дауыс бар ғой, солда ескертеді, өтінеміз, шуламаңыз вагондарды, сонымен қатар телефондарыңызды дыбыссыз режимге көшіріңіз дегенде, сондай хабарландыру жасайды. Және жапондықтар көп жұмыс істегендіктен шаршайды, ұйықтағысы келеді, сондықтан бұлар дейтін осындай тыныштықты пайдаланып, вагондарда үнемі ұйықтап отырады. Ал егер сіздер сұрайтын болсаңыздар, қалайша олар онда өз аялдамаларын жіберіп алмайды деп. Жапониядағы метролар, олар дейтін өте уақытылы жүреді, минутына дейін емес, секундына дейін емес, миллисекундқа дейін уақытында жүреді, сондықтан жолаушылар дейтін қолдарына телефон ұстап, оятқыш орнатады, сосын ұйықтайды. Ал аялдамасы жақындағанда оятқышы ойнайды, әрине дыбыссыз, жай ғана вибрация, содан олар оянады да, сосын өз аялдамаларынан шығады. Міне осындай мында қарбалас өмір. Ұйқыдан басқа жапондықтар телефонда көп отырады екен. Не ұйықтап түс көреді, не телефоннан контент көреді. Жасынан кәрісіне дейін телефонда, тіпті кезекте тұрғанда да. Пойыз келуде бастарын ешкім көтермейді. Пойыз вагондары ішіндегі тыныштықты бағалап жіберіңіздер. Мен тіпті әдейі киімімді сыйпаймын. Неге жапондықтар сонша интроверттер? Мен де өзім белгілі бір деңгейде интроверттін, бірақ жапондықтар сияқты емес енді. Неге көптеген жапондықтар өз ата-аналарын бірнеше жыл көрмей, ақыры тек олардың жерлеу рәсіміне ғана келіп қалып жатады? Неге олардың қолы соншалықты бос емес? Өйткені біріншіден халық көп, жұмыста бәсекелестік үлкен. Сонымен қатар Токионы алатын болсақ, бұл Жапонияның орталығы, қаржы астанасы. Бұл жаққа бүткіл Жапониядан адамдар ағылып келеді, бір-бірін танымайды, араласпайды, осыдан жалғызсырай бастайды. Ал жалғызсырағандықтан біз үшін басқа қонбайтын көптеген заттарға сұраныс пайда болады. Мысалы, бір күнге мысық алу, достықты сатып алу дегенде. Жапондықтар жанасқыш халық емес, яғни өте тойық. Жұмыстан қолдары босамай, жеке өмірге уақыттары қалмайды. Осыдан жалғызсырау басталады. Көшеде кішкентай бала кездестіру қиын. Олар бала орнына үй жануарларын асырауды жөн көреді.
Көбінде отыратын жұмыс болғандықтан, ер адамдарда тестостерондары төмендеп, әртүрлі белсенділіктерге қызығушылықтары басылады. Жапон мәдениетінде жыныстық теңдік. Бұл жақта әйел адамдарға орын беру керек деген түсінік жоқ. Әлемдегі ең кәрі халық жапондықтар болып саналады. 2020 жылдың статистикасы бойынша Жапония халқының орта жасы 47.3. Мысалы, Қазақстанда 36 жас. Отбасы құру және бала туу саны күрт азаюда, сондықтан жапон халқы кәріленіп барады. Жапондықтар үй жануарларын жақсы көреді. Көбі көшеде ит серуендетіп жүреді. Жапонияның үй жануарлары қауымдастығының 2022 жылының мәліметі бойынша Жапонияда 16 жасқа дейінгі балалар саны 17 миллион. Ал үй жануарлар, яғни мысықтар, иттер саны 20 миллион. Үй жануарлары жеңуде. Осылайша енді бұл да бір Жапонияның популяциясы азайып бара жатқанын айқын бір көрсеткіші. Айтпақшы, Жапонияда тіпті мысықтар мен иттер кафелері кең тараған. Қай соң біреуіне қа барып көреш? Ит мысықтар кафесіне. Мысықтарға арналған кафе бар осындай. Бұл жерде енді кафе ғой, мысықтарға арналған. Мысықтар кафесі деп аталады енді. Мына жаққа келіп, кофе ішіп, мысықтарды сипап отыруына болады. Әртір, біз ше сөйлеп отырмын ғой. Мысықтарды осы сипап келіп, кофе ішуге болады. Шақтап, олар стрессіңді шешіп дегенде. Жалды сырап жүрсең, осы мысықтар кафесі сол үшін арналған ғой негізі. Бұл жақта енді адамдар көп жалғыз сырайды, жалғыз қалып қояды. Оларға енді стресс шешу үшін осындай бір кафелерге келіп, мысықтарды құшақтап, сипап, кофе ішіп, мына жақта сосын көптеген кітаптар бар, менің әрі жерде кітаптар барлығы оқуға болатын. Мысықты құшақтап алып, немесе ойнауға болады, немесе жұмыс орны бар, мына жерде ноутбукты қойып қоясың да, жұмыс істейсің, мысықтарды құшақтап, солай. Мына жерде сосын релакс музыка ойнауда 10 минут 220 йен тұрады. Тағы да бірнеше етіп бөлінеді. Бір сағатқа бір күнге дегенде сонымен қатар абонемент бар мында. Айына 3500 йен. Сен 3500 йен төледің, ай сайын мында кез келген уақытта, кез келген сағатқа келуіңе болады. Керемет. Міне, адамдар мына жаққа келіп жұмыс істей алады, отырып алып мысықтардың арасында. Мысықтар кафесінен шықтым. Ендіше қараңыздар, мында тағы да бір сол кафедегі барлық мысықтардың тізімі бар. Міне. Бұл жерде дейтін туған күні, аты, породасы барлығы жазылып тұр, қандай мысық екені. Міне, Жапонияда осындай мысықтар кафесіне сұраныс бар. Сонымен қатар, сенесіздер ме, сенбейсіздер ме, бірақ мына жақта мысықтарды жалға алуға болады. Бір күнге, бірнеше сағатқа дегенде үйге алып кетесің, мысықпен ойнайсың. Бұлайша айтқанда, мында келіп емес, мынан алып кетіп, take out етіп, иә? Сөйтіп алып кетіп үйіне ойнап, сосын қайтаруға болады. Ойлап қалмаңыздар, осында Техаңжы Токиода бір кафе деп, мына жақта кафелер ондай өте көп. Иттер кафесі бар, мысықтар кафесі бар. Сонымен қатар білесіздер ме, білмейсіздер ме, бірақ Жапонияда тек қана үй жануарларын жалға алмайды. Кісілерде де жалға алуға болады. Тіпті Жапонияда арнайы барлар бар, қайда қыздар сені шақырады, кел жарты сағаты 1000 йен дегенде сол жерге барасыңдар, сосын ол сенімен әңгіме соғады. Жай ғана үстелге отырасыңдар, сосын өзің кез келген тақырыпқа әңгіме соғасың, ол сол тақырыпты сол сенің әңгімеңді қолдап сенімен әңгіме соғу керек. Жай ғана әңгіме соғу. Былайша айтқанда психолог қой, жарты сағаттай әңгіме соғасың, бір сағат әңгіме соғасың, сосын әңгіме соғып боласың, уақыт өтеді, болды, ақшаңды бер. Менің сеансым аяқталды дейді та болды. Міне, Жапония осындай. РК Топ Визас. Барлық елге виза жасау. Қараңыздар достар, бұл артында тұрған мөлдір әжетханалар. Осылай болып көріну керек негізі. Бірақ неге олай етіп көрінбейді? Өйткені істемейді. Қандай мөлдірлігі істемейді. Әжетхананың өзі істеп тұр, ішіне кіріп дәрет алуға болады. Ал негізі бұл дейтін мөлдір әжетхана. Ішіне кіресің, сені бәрі көріп тұрады. Бірақ есіктік кілтеген бойда ананың барлығы жабылып қалады. Яғни мөлдірлік жоқ болып кетеді. Осындай болып кету керек. Қазір дейтін мөлдірлігі жоқ. Яғни жабық болып тұр, іші көрінбейді. Бірақ негізі іші көріну керек сыртынан қарағанда. Ішінен қарағанда көрініп тұру керек. Бірақ кімнің бір жері ауыр, баяғы сол менің бір жерім ауыр.
Өнем бірге осындай қызық заттарға, осындайларға, ерекше заттарға келсең, міндетті түрде істемей қалады. Жапонияға, Токиоға келіп тұрмай. Ашан мен тағы мына жаққа келе. Осы көру дейтін бұл да бір қызық па? Сол да істемей тұрғандары. Жапонияда жер тапшылығының көрінісі міне. Үш қабатты осындай бір кішкентай жердегі автотұрақ. Қараңыздар, төменде міне Lexus тұр ғой. Үстінде әні көк машина тұр. Оның үстіне тағы 4 қабатты екен. Үстіне тағы бір машина қоюға болады. Міне осындай платформаларға тұрады. Сосын бұның барлығы, ақалай бұның барлығы көтеріледі. Түсінсен бұйырмасын. Үнемі осындайды көргім келеді та. Қалай жұмыс істейтін, бірақ өкінішке орай сондай сәтке түспеймін да. Мысалы біреу келіп қалған машинасын тұраққа қойып атқанын, сол видеоға түсіріп алғым келеді, бірақ қанша өтем осындай да ештеңе болатқан жоқ, бәрі қалай тұр солай тұрады. Таңғаларлық Жапония рубрикасы жалғасуда. Қараңыздар, осындай супермаркет, мына жерде темекілер, түрлі-түрлі тез тағамдар, сусындар, бір крекерлар жейтін, тағы да сусындар. Сосын касса қайда? Касса міне, өзің осы скан жасайсың, сосын мына жерде ақшасын төлейсің. Мені Жапонияда қоғамға сенімділік осындай деңгейде. Менің оқырмандарым арасында машина туралы көп сұрайды. Ассым мүккім Темірлан, ана Тойотаға кіріп шықшы, бағаларын қараш. Альфард, Альфард, Камри, Альфард деп қоймай жатыр, инстаграмда жазып. Соның бағаларын біліп жіберші деп. Жарайды, мені келдім Тойотаға, Тойота орталығы. Кіріп көріп шығайық, қандай машина бар. Бағалары қаншада мында, оған қоса кейбір Монғолияның жігіттері баян өлгеден жазып жатыр, приустар қаншадан деп. Так міне осындай мобильді Токио дейді 2 миллион йен, шамамен 6 миллион теңге шамамен. Ал қайда Альфардтар, осындай кішкентай машина 6 миллион йен шамамен, 6 миллион теңгеге жоқ. Альфард, Тойота Камри. Камри ба? Йо, но? Альфард? Альфард? Но. Но Альфард? Онлайн? Магазин онлайн. Тойота Камри прайс. Ага, окей. Код типа? Yes. Тойота Камри бағалары 4 миллион жарым шамамен. 4 миллион жарым ен, бұл шамамен 14 миллион теңгедей болады. Нақтысын мен төменде жаздым. Міне 4 миллионды кеде бар, комплектацияға байланысты. Тойота Прадо. Қараңыздар, 5 миллион жарым, 5 миллион. Тіпті 3 миллион 800-ге де бар комплектация бойынша. 3 миллион 800-ден 5 миллион жарымға дейін барады бағалары. Осында Тойота Land Cruiser Prado-лар. Окей. А, Альфард. О, Альфард, окей. Альфардтың бағаларын білейік. Окей. Енді ең маңыздысы көп сұрап жатқандарыңыз Тойота Альфардтың бағалары. 7 миллионнан 7 миллион жарымға дейін барады бағалары. Судай жаңа Альфардтар. Модельдері енді 2022 жыл кузовтары қараңыздар қандай басқа жаңа. Prius. Бағалары 3 миллион 700-ден 3 миллион 900 де бар. Міне осындай мында бағалар. Окей. Аригато. Айт. Әйтеуір өз оқырмандарым алдында бір өтінішті орындадым. Бағаларын білдім. Тойота орталығы. Ал енді ары қарай кеттік. Жаңа менде қолымда қоқыс болды. Бұл дейтін андай қоқыс емес, енді қалтаға салып қоятын, сумкаға салып қоятын, әйтпесе затымды бүлдіремін, ғой, киімімді бүлдіремін. Сонда мен дейтін білмеймін, енді тасып жүрдім осы бірнеше квартал бойы. Видео түсірергенде жерге қойып, сосын қайтып алып кетем. Осы іші тасып жүруге тура келді, сосын бір дүкенге кірсем, мына кіре берісте бір кішігірім
қорап жатты, қораптап бір меніңше қоқыс жатты. Соның арасына бір жайғаны тастай салдым. Әйтпесе мен енді не істеймін, қайда жіберем бұны? Ол білмеймін, жапондықтар не істейді, сол қолында қоқыс болса, қалтаға сала алмайтын қоқыс болса не істейді онда? Мен білмеймін оны. Өте қиын ана жақта. Сонымен қатар, бірақ сонымен қатар көшеде дым қоқыс жоқ. Қараңыздар, тағы да бір көшеде жүрмін мен орталықты. Оба, көрдіңіздер ма? Жол бойында ешқандай қоқыс жәшіктері жоқ. Мүлдем. Әне бір пакет жатыр. Бұл қоқыс па екен? Бұл қоқыс, бірақ қандай қоқыс емес, көшеде әрбір адамдық емес, ал меніңше осы дүкеннен шыққан қағаздар, андай заттар өздерінікі жиналып қалған, соны мында тастай салып. Бұлай қоғамдық қоқыс жәшіктері жоқ. Қоқысты өзіңмен бірге тасып жүруің керексің. Өз қоқысың өзіңе, сенің қоқысың ешкімге керек емес. Мына жақта осылай. Жапондықтар ысырап жасамай 95% қоқысты сұрыптап қайта өндіреді. Себебі біз сияқты күн қоқыс сақтап, полигон етіп өртейтіндей мүмкіндік жоқ бұларда. Жер тапшы, ауа ластанады, түн шығады. Енді қай жерде қоқыс сақтайды? Керек емес қоқысты сақтайтындай артық жер жоқ боларда. Жердің әр километрі, әр метріне дейін маңызды. Сондықтан оларда қоқысты қайта өңдеу зауыттары бар, оған қоса табиғаты жағынан тазалыққа мән беретін халық. Әр қоқыс бұл ақша деген қағыдан ұстанады. Тіпті қоқыс арқылы олар өз-өздеріне жерлерін үлкейтуде аралдар салып. Енді ең басты сұрақ. Біз қазақ халқы бола тұра, бізде де жер тапшы болса, біздің мәдениетіміз бен тәрбиемізді, менталитетімізді ескере отырып, бізде қоқысты өртемей, табиғатымызды ластамай, ақша үнемдеп, қоқыстарымызды сұрыптап қайта өндірмей едік. Не солай қайта өндейтін едік, не кейбір халықтар сияқты лас жерде қоқыстың арасында өмір сүрер едік. Қалай ойлайсыздар, қайсысы? Ал не десең де Жапонияда барлығы тамаша емес. Мысалы саясат саласында. Мен Токиодағы Джоджи Джейхи ғибадатханасындамын. Енді бұл жерде не бар екенін айтып берейін. 2022 жылдың 8 шілдесінде Жапонияның Нара қаласында Шинжо Абэ атты Жапонияның премьер-министріне қастандық жасалды. Саясаткер Хонсю аралының оңтүстік батысына сайлау науқаны аясында келген. Көшедегі қойылым кезінде Абэге белгісіз біреу кем дегенде 2 рет оқ атқан. Премьер-министр Абэ ес-түссіз күйінде ауруханаға жеткізілген. Ауруханада шамамен 5 сағаттан кейін Абэ қайтыс болды. Полицияның айтуынша оқ дробовикпен атылған атқан адам Жапонияның қорғау күштерінің бұрынғы теңізшісі 41 жастағы Тецуя Ямагами. Ұсталған азамат өз әрекетін премьер-министрді жек көретіндіктен деп түсіндірді. Жапонияның қаза тапқан премьер-министрі Шинжо Абэмен қоштасу 2022 жылдың 12 шілдесінде осы Токиода артында тұрған Джоджи Джи ғибадатханасында өтті. Сол күні Жапон әдет-ғұрыптары бойынша бұл жерде енді кремация рәсімі де өтті. Жапонияның сол бұрынғы қайтыс болған премьер-министрі Шинжо Абэ мен оны дейтін енді Дональд Трамппен амандасқаннан бері білемін. Бұл енді білесіздер, Дональд Трамп амандасқанда қолын тартады адамды. Сол кезде Дональд Трамп пен Шинжо Абэ амандасқанда Дональд Трамп қолын тартып қалады. Сол кезде кімнің Шинжо Абэнің реакциясы енді өте күлкілі, бай қызық болды. Содан мен оны тани бастадым. Бірнеше рет жаңалықтарда көрдім оның сөздерін, шешімдерін, әртүрлі саммит кездесулерде. Ендеше сосын оны атып өлтірді дегенді көргенде бай енді кішігірім бір әсер алдым. Қараңыздар көрермендерім, қандай биік ғимараттар. Келдің әйнек-әйнек биік-биік ғимараттар бір-бірінің артынан тұр. Андай мысалы, андай пейзажды білесіздер ме? Бізге таныс пейзаждар, міне мысалы тау тұрады да, оның артында тағы тау, сосын тағы таулар тұрады артында осы кете береді. Ал мында Жапонияда, Токиода биік ғимараттардың артынан екінші биік ғимарат, үшінші, төртінші солай кете береді. Қараңыздаршы қандай пейзаж, вау! Негізі өте әдемі. Бұл Шибуя Скай деген ғимарат, үстіне шығуға тырысамын. Дәл осы жерде бірнеше 10 миллиард доллар жатыр ғой. Осында керемет шешім қабылданған. Астында дейтін магистральдар, көптеген машиналар өтуде. Жоғарыда пойыздар өтеді. Ал осындай машина мен төмендегі жоғарыдағы пойыздың арасында осындай адамдарға арналған көпір салып қойған осындай.
бір биік ғимараттан екінші биік ғимаратқа осындай көпір арқылы өтуге болады. Әне, көпір тұр. Бір ғимараттан екінші ғимаратқа. Қараңыздар. Және тағы бір назар аударып жіберіңіздер. Еш қоқыс жоқ. Бәрі тап-таза. Міне. いらっしゃいませ。どうぞ。いらっしゃいませ。いいやろ。Қараңыздар достар, бұл Токио қаласы Шибуяскайдың жоғарғы қабаттары. Мені осындай көрініс мінді бүткіл Токиоға. Әні жаңағы Шибуя қиылысы. Есть города, есть мегаполисы, а есть Токио деген сөз бар ба? Шегі жоқ. Әлемдегі ең үлкен қалаларының бірі. Токио мен Қытайдағы Чунсин, екеуі әлемдегі ең үлкен қалалар. Бұл Шибуя Скайдың жоғары. Міне осындай. Мына жақта адам өте көп, бәрі фотоға түсуде. Мына жақта енді жоғары ашық алаң, ашық аспан. Бұл жер өте суық, сосын жаңа Инстаграмға сторис жазғанда даусым дірілдеп тоңғаннан мына жерден суық екен. Мен жеңіл киініп алдым, күндіз шыққанда жылы болып еді. Қазір оған қоса мен жоғарыдамын. 250 метр биіктікте, мына жақта енді әрине ауа суық. РК Топ Визас. Барлық елге виза жасау. Мапы? Yes, Google Maps. Қазір мен бір дүкенде жүрмін және қайдансың деп сұрап қалды. Мен айтым Қазақстаннан деп. Енді Қазақстанда іздеп жатыр Google Maps-та. Бай, аты таныс дейді. Енді көрейікші Қазақстан жапон тілінде қалай жазылады екен. Жапонша Қазақстан осылай жазылады. Where? Your house. My house. Here, Oral. Yes, Oral. Oral. you can... Oral. Yeah, Oral. Wow. And what about, for example, this? Aktau. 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 Okay. And... Бір қиынырақ затты берейікші, қандай бір қиын. Атау бар. This? Караганда. Wow. Караганда. Караганда, yes. Караганда. And what about this? This capital of Kazakhstan? Астана. Yes. And... Үреші, сонда танысы. Талдықорған қайды онда? Талдықорған дегенде оқи алам екен? Wow. This? Оле? Тарудик қорғас. How? Таруги... Таруди Корган. Аха. Окей, енді... Күзірол... Күзіролда. Окей. Күзірол. Окей. Good. $3,000? $3,000 in Tokyo. Middle salary. Yes, yes. Middle. Yes, окей. Арнага жазырендес дзар. Жапонияның суық желі не істетпейді. Мына қолымды қараңыздар. Қартайып кеткен, кеуіп қалған. Сондықтан ешқашан ойламадым. Жапонияда жүріп, косметика дүкенін іздеп, сол жерде крем мен помада алам деп. Ерінім қатып қалды. Мүлдем сезбеймін ерінімді. Әйтпесе суық жел дейтін кептіріп тастады. Қолымды, ерінімді, бетімді. Жапония технология жағынан дамыған ел. Жапония жалпы қатты дамып кеткен ел. Бірақ кейбір тұстарда технологиялық даму артта қалып кеткендей болып тұрады. Мысалы, кейбір метро вагондарында аялдамалар тақтайшалары электронды емес, жай ғана кесте жазуы. Қазіргі заманауи бағдаршамдар диодты ғой. Ал Жапонияда бұрынғы теледидарлардың экраны сияқты. Қалың, зілдей бағдаршамдар.
Кейбір жерлерде карта қабылдамайды, тек қолма-қол ақша дейді. Көшелерде таксофондар әлі күнге дейін сұранысқа ие. Жапонияда бірнеше адаммен кездестім. Мысалы, бұл Токиода оқып жатқан елдос бауырымыз, және Қазақстанда соңғы тур жылын өткізген Филиппин азаматы. Олардан бұл жақтағы өмір туралы сұрастырайық. Ассаламу алейкум, қалдарыңыз қалай? Жапонияда жүргенімізге бір жылдай болып қалды, Аллаға шүкір. Жапония мәдениетімен, және де ойлармен, Жапонияның көзқарасымен, барлығымен танысып жатырмыз. Соның ішінде айрықша айтып кететін болатын болсақ, Жапония мемлекетінің адамдарының жұмысқа деген көзқарастары, яғни өте еңбекқор халық. Себебі бұларда «кароши» деп аталатын, яғни арнайы сөздер бар, яғни ол сөз жұмыс көп істегендіктен, тым көп істегендіктен қайтыс болып жатады. Жылына белгілі бір статистикалар бар, қанша мыңдаған адамдар қайтыс болады одан. Және де әкесі баласымен, баласы әкесімен көрмей қалатын, айна жылына тек қана бірнеше рет қана кездесетін жағдайлар болады. Мен өзімнің жеке опытыммен айтатын болатын болсақ, менің досым бар. Такуро есімді. Ол досымның әкесі мысалы Токиодан 1.5 сағаттық жерде тұрады, Минато деген жерде. Сол жерден Токиоға 1.5 сағатта келіп жүрмеу үшін, жұмысына кешікпеу үшін, Токиодан арнайы жұмысы үшін пәтер жалдап тұрып, аптасына 1-2 рет өзінің үйіне, бала-шағасына барып тұрады. Сондай жұмысқа деген өте еңбекқор халық. Қайырлы кеш, достар. Мен Йокохама қаласындамын, және бұл жерде дейтін Оралда 3 жыл бойы ағылшын тілін берген адаммен кездесіп тұрмын. Бұл Филиппиннің азаматы, қазір мында Йокохамада жұмыс істеп жатыр. Сәлем, қалайсыңдар? Минасан, куничива, кунбанва. Hi, I'm Neil and I am in Yokohama right now. But I want to say I really miss Kazakhstan. I stayed in Urals for 3 years at the Makambet University, and I really had a good time in the university, and then I moved to Almaty, and now I'm in Japan. I'll be working here as a teacher also, so I hope to see you one day in here. In some parts of Japan, especially Osaka, they try to modify the chairs in the train station. Instead of sitting like this, okay, you will not be facing the train, but you will be facing there, okay, so that when you fall asleep, you will not go straight to the train or to the track, or if you are sleepy, then you will not fall down to the tracks, and that could cause an accident. So this is how some governments, some areas in Japan try to modify their seating arrangement on the train station, so people will still be protected. Макдональдсқа барып тұрмын, және де Макдональдсқа және ғана қасында не тұр екен, меню тұр екен, және де кассаның қасында тұрдым да, менюді қарап тұрдым, бірақ досымды күтіп тұрдым, ешқандай заказ беретін ойым болмады, себебі досым келгенше күтіп тұратын болдым. Және де күтіп тұрған кезде маған кассадағы бір қыз тұрды да, ренжімесеңіз заказ бересіз ба деп сұрады. Мен тұрдым да, жоқ, мен досымды күтіп тұрмын деп едім. Кешіріңіз, онда артыңыздағы кісіні өткізіп жүресіз ба деді. Артыма қарап басам, 10 шақты адам тізіліп тұрған жерде. Сол маған өте қатты мәдениетін көрсеткен жапондардың бір ерекше қылықтары болды. Сондай деңгейде. Okay, so we are in Ichizakicho, and as you can see, there are so many restaurants here. This is basically somehow the food district of Yokohama. And there's one interesting fact about how they behave in the table, okay, in dinner, dining table. If they are really satisfied with the food and the drinks, they would normally give a loud burp. So for Japanese culture, burping is pretty much normal. That means the food is delicious and they enjoyed it. So it's not rude, whereas in other cultures, probably in Kazakhstan or in the West, burping is not really acceptable. So, but in here, it's a sign of acceptance. That means you like the food. Діндеріне келетін болсақ, діндері бұл жақта өте көп тараған дін. Синтоизм мен буддизм діні, синтоизм, яғни әр нәрсенің өзінің құдайы бар деген дін, яғни сол затқа, яғни бұрыннан бері, тарихынан бері білетін болсаңыздар, сондай дінге сенеді. Ал Будда діні, яғни буддизм діні,
сенетін кісілерді өте көп. Ал ислам дініне келетін болсақ, ислам дініне сенетін адамдар өте-өте аз деп білемін. Себебі менің таныстарым ішіндегі бір сенсейіміз бар, мұғаліміз. Яғни сол кісі араб тілін оқып жүріп, ислам дініне үңіліп, Аллаға шүкір ислам дінін қабылдаған бір өзім жеке білетін сенсейіміз, яғни мұғаліміз бар. Ал қалған жапондардың ішінде ислам дініне кіріп жатқан дегенді көп біле бермейміз. Саусақ пен санарлық қана кісілер өте. So we are in a convenience store. This is called Family Mart. Convenience stores are everywhere. You see, everything is inside. You have fresh food from breakfast, lunch to dinner. You could buy fresh stuff in here. And then we have also coffee machine and we have also ATM here. And if you want fresh coffee, they also serve one here. So basically, it's really convenient. Once you go to this kind of stores, everything is here. Seriously, everything is here. РК Топ Визас. Барлық елге виза жасау. Акихабара – Токиодың жүрегі. Бұл аудан өзінің жанды және қайнаған атмосферасымен, әсіресе электроника және аниме сауығымен танымал. Көшелері ерекше және жарқын атмосфераға ие. Жарқыраған неон шамдарымен, электронды билбордтармен және түрлі баннерлермен қапталған. Акихабара ауданы электрониканың, гаджеттердің және анимеге қатысты тауарлардың барлық түрлерін сататын көптеген дүкендерге толы. Бұл ауданда сонымен қатар алуан-алуан ойын аркадалары мен ойыншықтар ойнататын автоматтар орналасқан. Жалпы, сіз технологияға немесе Жапонның танымал мәдениетіне қызығушылық танытсаңыз, Токиоға келіп жатсаңыз, онда міндетті түрде Акихабараға соғып кетуіңіз керек. Акихабарада анимеға қатысты дүкендер, баннерлер, кафелер көп. Оған қоса көшеде аниме стилінде киініп алған қыздар тұрады. Жарнама қағаздарын таратып, мейрамханаларына кіріп шығуды өтініп, міне дүкендердің бірінде келушілер кезекте тұрғанда қолдарындағы аниме журналдарын ақтаруда. Дүкендемекші, бұл жерде ересектерге арналған аниме хентай дүкендері де бар екен. Және жалпы ересектерге арналған ойыншықтар дүкендері де аз емес. Акихабараға келген әрбір адам өзінің қызығушылығына байланысты кез келген дүкен таба алады. Бұл көшеде не бар? Мысалы, қолданыста болған арзан бағада сатылып жатқан телефондар, планшеттер, ноутбуктар, фотоаппараттар мен объективтер. Міне, мысалы, iPhone 14 Pro 128 GB, батареясы 97%, 525 000 теңге. PlayStation-ның барлық ұрпақтары, бағалары өте арзан. Оған арналған ойын дискалары да бар. Dendy, Sega, Nintendo-лар, оған арналған ойын кассеталары. Бөлек тек қанып құлаққап сататын дүкендері бар. Жаңа және қолданыста болған құлаққаптар. Неше түрлі қолданыста болған, арзандатылған бағадағы ұсақ және ірі тұрмыс техникалар мен ыдыстар. Қолданыста болған люкс сағаттар мен парфюм әтір сулар. Бәрі арзандатылған бағада. Сонымен қатар робот дүкендер мен кадеси, әшекей, магнит дүкендері де көп. Бұл жақта бұндай да көше бар. Неше түрлі дүкендер, неше түрлі мейрамханалар. Сол баяғы адам көп. Тап-таза, дым қоқыс жоқ. Бір дүкенге кірсем, мына жерде есіктен адамдар толып тұр. Бір құймақ жасауда, соған қараңыздар қандай кезек тұр. Ана жақта баспалдаққа дейін асып кетеді. Неге сонша? Жапонияда әрбір жерде кезек тұрады. Міне, мысалы, тағы да бір кезек. Осыны ұтып алуға болатын сияқты меніңше. Қазір бұлай итеріп жіберіп па, ұтып көрейікші. Міне, 100 йен. Оба. Кетті ау. Қараңыздар, осыны алып кетуге болатын сияқты. Мына жерін көтеріп жіберсем, қалай болады екен, а? Тағы бір рет жасап көрейік, мүмкін ұтармыз. Осындай қояндар. Ал кетті.
мынауың лохотрон енді. Қысқан жоқ та. Бұлай төменге түсті, бітті, сосын қайтадан жіберді, сосын көтерді. Соңғы жүзім қалды. Қазір ұтсам, ұтам, ұтпасам, ұтпаймын. Бұл дейтін түсініксіз не екен, ақ пингвиндер ма? Акихабарада ойыншық ойнататын автоматтар көп. Арнайы қызметкерлер автоматты ашып, ойыншықтарды құлап қалайын деп жатқанда етіп орналастырады. Осылайша демалушылар қызығып ойнай бастайды. Бірақ автоматтардың саусақтары бір ойыншықты көтере алмайтындай әлсіз. Оған қоса қу ұйымдастырушылар ойыншықтардың жіптерін байқатпай бекітіп тастайды екен. Бұл жерде адамдар құмарланып бірнеше мың иен қалдыруда. Мысалы, міне көз алдымда осылай бұлай қарап тұрсаң, үлкен ағай бір қорап ойыншықты ұту үшін қанша әрекет жасаған. Мен камера қосқанға дейін шамамен 10 әрекет жасаған болар, кейін мен камераны қостым, енді санайық. Ақыры жеңді, неткен ұмтылыс демді, камера алдында тек 900 иен жұмсады, ал мен оның өзінен де мәзбін әйтеуір. Ютуб ба? О, ютуб ол е! Қанкоку? Бөзі, хангогин? Корея, Корея. Корея? О, окей. Tomorrow I will go Korea. Сеул. Сұлпанамды? Where you are, where you from? Казахстан. Казахстан. А, сибре. Тай жом ебо. Уа! Достар, Токиодағы саяхат аяқталуда, бірақ бұл Жапонияның саяхаты аяқталды деген сөз емес. Өйткені келесі видео Жапон тағамдарын татып көру туралы болады. Ең қызығы оригинал суши татып көреміз. Енді суши дейтін зат Жапониядан шыққан зат емес пе? Ендеше соны ертен татып көреміз келесі видеода. Сондықтан алыстамаңыздар, менің Темірлан Мукаш YouTube арнама жазылыңыздар, тіркеліңіздер, менің оқырманым, подписчигім болыңыздар. Сондықтан келесі видеода көріскенше.